Ар мен уятты әдеп пен Иваны тұмар етіп таққан қадірлі әпкелерім, құрбылар, сіңілерім, қалайсыздар? Алматы телеарнасының эфирінде тұмарым бағдарламасы. Оларда сіз бен біз сияқты біреудің қызы, біреудің анасы. Тек тағдыры басқаша, өмір оларды көшеден бірақ шығарды. Соңғы кезде қаланың әр бұрышынан қол жайып қайыр сұраған қазақ әйелдерін жиі көретін болдық. Қазаққа қайыршылық қайдан келді? Асын дайындап шаңырағының шырайын кіргізіп отыруы тиіс қыз-келіншектер сәбиін құшақтап, неге әркімге қол жайып жүр? Тіленшілік, шын мұқтаждық па, әлде тер төгіп еңбек еткісі келмеген жанның тірлігі ме? Бұл сұрақтарды бүгін кіріптар кәсіппен айналысып жүрген қыз-келіншектердің өздеріне қоятын боламыз. Алғашқы кейіпкеріміз Әсем. Алдымен экранға назар аударайық. Огезе кеуіме, огезе ара жас кеткем. Мен огезе жалзуын қалдым. Маған ешкім көмектескісі келмей, мен ештен көмек сұрамын, мен ешкім маған көмектеспеймін деп айтты. Намыстанам, конечно, оның да намыстамайдың не жоқта. Конечно, ялам, анисті мен білем, ол унижение қайырты деп. Просто мен өмірім просто уақытша. Мен вообще всю жизнь ондай жұмыс істеп деп ойламаймын. Көшеде қол жайып қайыр тілеп жүрген жандардың бірі Әсем. Сәбиін құшақтай шығатын келіншекке бұл қазір тұрақты жұмысқа айналған. Айтуынша қолдан келер қайран жоқ. Күнделікті түсетін ақшасы азық түлік пен күндігіне жалдап тұратын пәтер ақысынан артылмайды. Былай 5 күннен көп түсет, астанын деді 1-4-5-6 мың. Енді бывает 8 әр қалайды. Сондай ақшадайда 10-ға дейін түнге 10-ға дейін отырамын ұшақта. 10-ға таман ана неге кетемін. Бұзал-бұзал көмекке сен өтетемін. Уже деген екі жанды төлеймін күнде. 4 күн үшін мен 10 мың демей кетеді асы. Әсемнің сәбиі әлі 1 жасқа да толмаған. Баласы мүгедек болып туылғаннан кейін нәрестенің әкесі түбегейлі бас тартыпты. Далада қалған ана мен баланың бүгінгі өмірі осылай көше мен базарлардың маңында өтуде. Жанына ауыр тисе де Әсем бүгін студияға келіп, сырын ақтаруға келісті. Кейіпкерімізді қарсы алайық. Әсем, ортамызға келіңіз. О, бізге батыр қонаққа келіпті ғой. Қанша айлық балаңызға? 8 айлық. 8 айлық. Жаңа жағдайыңызды шет жағасын сюжеттен көрдік. Сонда да бәрін бастап айтып беріңізші, бұл күйге қалай түстіңіз? Екі қабат кезде сондай болып қалды. Балам ішінде 8 ай болған. Сондай жағдайға сол кезде келдім. Құрбан айт кезде 12 сентябрьде бастап келгем, 2015-те. Сіз тұрмысқа шыққансыз, иә? Сен көрермендерге түсінікті болу үшін қазір бәрін басынан бастап айтайық. Тұрмысқа шықтыңыз. Өзіңіздің жасыңыз қаншада? Қазір жасым 37-де. Жасыңыз 37-де. Тұрмысқа қашан шықтыңыз? 18 жасымда тұрмысқа шықтым. Иә, содан бала болып, содан баланың әкесі бас тартты, иә, сіздерден? Иә, бас тартты. Тастап кетті қабат кезде. Не үшін тастап кетті? Баланың аяғы осындай туылған кезде тастап кетті. Сөйтіп нетті де кетіп қалды. А сіздің туған туысқандарыңыз, сіздің ана әкелеріңіз? Әке шешем қайтыс болып кетті. Мамам 11 жасында қайтыс болып кетті. Папам 2011-де қайтыс болып кетті 20 майда. Әсем, сіздің жағдайыңызды естіген соң, кішкене болса да бір шапағаты тиіп қалар деп студиямызға арнайы қонақтар шақырып отырмыз. Олардың арасында Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, Айгөлек балалар журналының бас редакторы Қымбат Әбілда қызы бар. Және қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қамту басқармасы, аналар үйі өкілдері бар. Және ақын ағамыз Аманғазы Әлімғазылы отыр. Әсем, бір жасқа толмаған нәрестеге ерекше күтім керек, иә? Оны бәріміз білеміз, бәріміздің де басымыздан өткен, бәріміздің балаларымыз бар. Балаға қиын емес па көшеде тұрған? Білем қиын екен, но мені басқа амалым болмады. Бірақ жұмыс істегім келді, балам кішкентай кезде жұмыс ешкім балама қарамайды. Сол үшін мен осындай жағдайға мәжбүр еттім, сондай болуға. Мәжбүрлікпен барып отырсыз. Сіз Алматыдағы аналар үйі туралы естідіңіз ба? Иә, естідім. Ол жаққа барғыңыз келмей ма? Жоқ, барғым келмейді ол жаққа. Ол жақта жұмыс істеткізеді, әйелдер адамға шы, сол үшін кетіп қалдым ол жақта. Өзім бөлек тұрғым келеді. Сол үшін кеттім. Әсем, айналайын, сіздің осы Алматыда тұрғылықты мекен жайыңыз бар ма? Менікі тұрғылықты мекен жайым жоқ. Тұрғылықты мекен жайыңыз жоқ. А сіз тұрмысқа шыққанда пәтерде тұрдыңыздар ма, сонда бала туғанға дейін? Жоқ, мен күйеуіммен базда тұрғам. Ол күйеуімнің ағасының үйінде тұрғанбыз біз. Сол үйде мал бағады күйеуім. Мен ол кезде тұрғанмын сол жақта. Сосын мен ол деген күйеуім мені қуып жіберді. Қалада ма сонда? Жоқ, ол ауылда. Ауылда? Иә. Сіз қай жердің қызысыз?
Алматының өзінен. Алматының қаланың қызысыз ба? Иә. Қаланың қызысыз. Иә. Ата-анаңыздан сізге ешқандай жаңағындай баспаналық мүмкіндік болмай іштеме қалмады ма? Үй алып берген, потому что әкемнің үйі болған, әкем басқа елге келген кезде ол әйел үйді сатты, біздің үйімізді сатты. Әсем, қазір ортамызда аналар үйінің үйлестірушісі Гүлнар Сағынғалиева ханым отыр. Аналар үйіне барғым келмейді дейді. Неліктен? Потому что мен бір рет аналар үйінде отырдым, тұрдым сол жақта 5 күн. Ол жақта аналар үйінде жұмыс еткізеді. Мен балам ол кезде кішкентай болған нәресте. Қай үйде болдыңыз? Алматыда ма? Иә, Молдағұлова 20-сында болдым. Тау-Чапай жақта. Қай жылдар болдыңыз? Ол 2015-те болған, қыстың күні. Былтырғаны ғой? Былтырғаны? Иә, былтырғаны. Бұл жерде 5 күн тұрдым, кеттім ол жақта. А қандай жұмыс болды жақта? Мен қыз айтады, ана мына қыз үшінші істеме деп маған сөйтіп айтады. Тамақ істе деп айтады, нан пісір деп айтады, үй жина ананы істе деп. Әсем, бірақ ол жерде сіз тегін тұрасыз. Тегін. Тегін тамағын жасамасқа өздеріңіздің тамақтарыңыз. Мен ол кезде тамақ істей алмаймын деп айттым оларға ше. Мен балам дәрігерлік көмек тегін ол жақта. Мен білем ғой, соны просто балам жылайды арасындашы. Мен балаға көп внимание аударуым керек та. Балам арасында жылап қалу көп. Ал көшеде тұрсаңыз, сол назар аудара алмай қаласыз ғой, бәрібір көшеде тұрсаңыз. Одан да қиын емес па сіз? Ертең балаңыз еңбектей бастайды, тай-тай жүре бастайды. Сен соны көрін келмей ме, Әсем? Көрін келеді, почему? Просто мен енді уақытша ғой, бәрі ол жерде ондай өмір болмайды да, мен жұмысқа шығып кетемін. Просто уақытша сондай жұмыс істеп отырмын да мен. Просто жұмыс істегім келеді, балама қарайтын адам жоқ та болған. Біздің арамызда Алатау аудандық халықты жұмыспен қамту басқармасының басшысы Бибігүл Албанбаева ханым отыр. Бибігүл, сіздерде жұмыс бар ма? Әрине, істеймін деген азаматқа екі қолға бір күрек дейді. Бізде өзінің қалауы бойынша істелінетін жұмыстар көп. Осы ол үшін бізге келіп көру керек. Бұл жұмыс орындарын таңдау керек, бұл кісінің қандай жұмыс орындарын таңдайтын білмейміз ғой. Может, білімі бар шығар, жоғарғы білімі бар шығар, орта білімі бар шығар, соған қарай. Бізде жұмыс түрлері көп. Жаңағы қосымша жаңағы оқулар бар, курс дейміз ғой енді. Қайта даярлау деген сияқты, сондай мамандықтар. Мамандығы жоқ болса, мамандық алуға да болады. Қайта даярлау. Жұмыс істеймін десе, мүмкіндіктің бәрі қарастырылған. Әсем, сіздің біліміңіз бар ма? Білім да среднее образование. Мектепті бітірдіңіз? Иә, иә. 11 класстық біліміңіз бар? Жоқ, 7 класты бітірдім. 7 класты бітірдіңіз? Иә. 7 сыныптық білімі бар адамға қандай жұмыстар ұсына аласыздар? Оның айлығы қанша болады мәселен? Әр жұмыс орнының беруіне байланысты болады ол. Ол 50 мыңнан жоғарыда болуы мүмкін, төменде болуы мүмкін. Оны біздің неміз шешпейді. Ол жаңағы біз тек қана қолдау көрсетіп бұл кісілерге жіберем жұмыс орнына. Жұмыс берушіменен сөйлескен кезде собеседование дейді ғой. Сол кездерде белгілі болып жатады ол жұмыстың нақты қаншалықты екенін. Сіз баратын бедіңіз, мәселен жаңағы сіздердің ұсынатын жұмыстарыңыз, бірақ айлығы ондай жоғары емес, иә, білуімше 50-60 мыңның айналасы. Сондай да болады, иә. Мұндай айлық сізді қанағаттандыра ма? Болады. Болатын еді, иә? Иә. А ондай жағдайда балаңызды кімге қаратасыз? Баламды. Жұмыс істегім келеді дейсіз? Иә, білмеймін, баламды бірге алып кетемін, енді қайда тастаймын. Бірге алып жүремін баламды. Мен кейде балам тастамаймын ешқашан. Әсем, сен кіммен тұрасың? Мен өзім жалғыз тұрамын. Жалғыз өзім. Баламен, да? Иә. Пәтерде ме? Пәтерде. Пәтерде тұрамын кезінде, қазір тұрмаймын ешқайда. Қазір үйім жоқ тұрғылықта. Жоқ, енді қайтып тұрасыз? Мен анда бір қонам, мында бір қонам. Мысалы үшін мен сізге мынандай ұсыныс айтсам қалай қарайсыз? Баланы есейтіп алғанға дейін, мысалы үшін экологиялық таза жер, ауыл, сүт дейсіз бе, қаймақ дейсіз бе, таза ет дейсіз бе, барлық жағдайы бар. Сол үйде сіз кәдімгідей тамақ істеуге, тамақ істесіп көмектесіп, ал балаға кәдімгідей немере тәрбиелеген әже балаңызға қарап, сондай боп мына баланы біраз есейтіп алғанға дейін, бауырын көтеріп алғанға дейін еңбек ақыңызды алып, жаңағы ай сайын еңбек ақыңызды алып, ал өмір сүруіңіз тегін. Әр балаңыздың аузы уызға жарып, сүтке тамаққа жарып, өзіңіз кәдімгідей жылы үйде өзіңіздің үйіңіз сияқты солай өмірге барар ма едіңіз? Мысалы үшін мен сізге сондай өмірді қазір мен тауып берер едім. Түх, мен қызығып кеттім тыңдап отыр. Барасыз ба? Бірақ ауылды жерде мен тұрдым, бірақ ауылды жерде мен тұра алмайды екенмін. Неге неге тұра алмайсыз? Мен күйеуіммен тұрған кезде мен қиналдым.
көрдіңіз ба? Қымбат апай, не істейміз? Не істейсіз? Жаным, мен сізге шындықты айтып тұрмын. Қазақша айтқанда ақмай аузыңыздан ақтарылғандай, өте жағдайлы үй, керемет немерелер тәрбиелеп отырған әже бар. Мына балаға кәдімгі қарап тұрып, бесік жырын айтатын әжеміз бар. Ертегісін айтып, бесік жырын айтып, балаңызды балпанақтай қып тұрып, тілін үйретіп, көзін тәрбиесін үйретіп, тіленшілікке емес. Оны адамдық рухпен, намыспен, қазақ боп туғанына бақытты ететін деп, өз балаларын тәрбиелеген деп, тәрбиелейтін мынандай ана. Аха, мен мысалы сол кісіге сіздің қолыңыздан ұстатып тұрып, мен өзім соған жауапкершілікпен қарап тұрып, иә, айлығыңызды істетіп тұрып, тегін өмірді сүргізіп, сіз тек қана тамақ істеп беріп, әлгі көмек үйдің шаруасына көмектесесіз. Бірақ андай уборка сізге. Жоқ, ондай тіршілік барлық жерде бар, әсе. Мен қазір естіп таң кішкене таңғалып отырмын, иә? Ондай тіршілікті барлығымыз үйде істейміз. Сіз неге қашасыз? Мен қашпаймын, просто тамақ жағынан кішкене қиналамын, тамақ істей алмаймын. Үйренесіз ғой. Үйренесіз ғой. Қымбат апай, жаңаға әже бар дедіңіз, иә? Ол кісі үйретеді. Жаныңды қинағың келмей тұр ғой сенің. Жоқ, қол жуғың келмейді, нан пісіргің келмейді. Ол өзің үшін ғой сен. Мен істедім осы, мен айтпаймын, просто мен қиналдым, а так уборка жағынан істеймін, істеймін ғой. Просто мамам қайтыс болған кезде мен ондай нәрсеге үйренбегенмін да. 11 жасым мамам қайтыс болған кезде. Енді үйренбесең үйренесің ғой. Әйел заты. Жаным ау, біз сыртқа шығып батырмыз, үйге келіп қатынбыз. Тіленшілік деген көкім ау, көшеде қалу деген сөз, қол жаю деген сөз. Жаным ау, кісіден біреуден күткеннің дейді, екі көзі шығады дейді. Алладан күткеннің, Аллаға қызметіңді істеп барып, Алланың бергеннің екі бүйірің шығады дейді. Көзің шықпағанда қайтеді? Мен сіздің қасыңыздан өтіп бара жатырмын. Мен өтіп бара жатырмын. Мен бірден сіздің шын қайыршы екендігіңізге сенбеймін, кешіріңіз. Мен ойлаймын, мына қыз менен жас деймін. Мен нен жас деймін? Yeah. Ал мен үйдің де жұмысын істей аламын, түздің де жұмысын істей аламын. Қоғамда да қызмет атқарасыз. Соны айтам, сүйте аламын. Мен бірден сені жалқау деп ойлаймын. Бірден жалқау деп ойлаймын. Жаным ау, сонда тіленшілік, қайыршылық жақсы ма? Көшеде қалу жақсы ма? Қолыңды жайып отыру жақсы ма? Сен өзіңді қойып, қазақтың атына сөз келтіріп отқаныңды, жаным, сен ойлай алмайсың. Өйткені сен 7-ші сыныптық қана білімің бар. Сен ата-анадан кеткенсің. Ол саған сын болмаса да, адам деген бір қатайған сайын, сынға түскен сайын шиырап, өзін өз белін буып, бекітіп, мен енді мынандай өмір бастаймын. Мен осыны қайтем де жеңем демеймін. Кімнің алдынан елдің бәрінің көкесі министр емес, елдің бәрінің көкесі әкім емес. Бәріміз де нөлден бастағанбыз. Бұл сенікі тағдыр емес, көкім. Сен өзіңе өзің істеп отырсың. Тағдыр деген не? Тағдыр адамның қолынан келмейтін нәрсе. Сенікі жалқаулық, көкім. Аман қазаған айтады. Біздің айтайын дегенім, сіздің тіркеуде барсыз ғой қалада, үйде. Талғарда деп тұр. Тіркеуде бар болса, мысалы. Барсыз ба? Прописка бармын да. Барсыз, иә, бірақ. Иә, иә. Сонымен қатар сізге сұрақ қояйын деп отырмын. Мынау тіркеуде жоқ адамдар, мысалы, жаңағындай жұмыстарға кіре ала ма? Жаңа мен мысалы өзім көрдім, мына қоғамдық сәбиздеймін, немене жұмыспен тіркеу қамту орындарында құжаттарының түген болмағандығынан жаңағы 30 мыңдық қоғамдық жұмыстарға кіре алмай жүрген әйелдер, торып жүргендерді бір қаптап жүргенін көрдім. Әрине, бізде қалалық болғаннан кейін қаланың тіркеуімен ғана қабылдаймыз ол жерге қоғамдық жұмыстарға. Бірақ та әр облыстың, әр ауданның да біз сияқты істеп отырған қызмет атқарып отырған жерлері бар, сол жерге барса болады. Мына кісі Талғарда тіркесе, неге Талғардың осындай халықтық жұмыспен қамту орталығына барып сізге неге жұмысқа кірмеске, қоғамдық жұмысқа неге қатыспасқа, солардың беріліп жатқан жаңағы біліктілігі арттыратын қайта даярлауға неге қатыспасқа, осының бәріне болады. Ол қатып қалған дүние жоқ, Алматыға келіп істеңіздер бәріңіз, Алматыда үйіліп төгіліп отыр. Жергілікті жер бойынша барып кезелген жерге жұмыс атуға болады. Жоқ, адам бір жағдайын көтеріп алмаушы бір ал енді екінші бір нәрсе. Ал енді қарындасым, сен мысалы өзі өте жас екенсің, 37-те болсаң. Мысалы сен жаңа мына кісілер жұмысты көп істетіп қояды, аналар үйінде анау мынау тамағың тоқ қой ең бастысы. Басқа жағдайың бәрі қамтылған. Енді оған барғың келмейді. Қымбат апай айтып отыр, әлгі бүкіл барлық аузыңнан ағуыз кетпейді, мына баланы ширатуға үлкен көмек жасайтын жерге апарайық деп отыр, оған бармай отырсың. Сонда адамның бір моральдық құқы деген болады. Ана жерде отырып қол жайып отырған адам бүкіл моральдық байлығының бәрінен айырылып қалады елдің алдында. Ал одан кейде мысалы өзінің моральдық жағынан құртқаннан гөрі өлгенім артық дейтіндер бар.
оның қасында ана жерде жасырын жүрмейсің бе? Ешкім көрмейді сені. Не көрмейді? Аналар үйінде де ешкім көрмейді. Жаңағы айтқан нелерде де ешкім көрмейді. Адамның моральдық құқы үлкен миллиондап ақшаға сатып ала алмайтын нәрсе, оның қасында, ананың қасында кішкене болса да ақша табайын деп отырдың. Мына кісілер айтып отыр, 50-60 мыңның жұмысы десе, оның 20 мыңын балабақшаға айтпаса біреудің күтіміне беріп, баланы уақытша, күндізгі уақытта. Өзің қалған ақшасын өзіңе де жетеді, басқаға да жетеді мысалы. Сондай. Бала демекші, баланың денсаулығында кінәрат бар деп естідік. Я, не болған балаға? Қандай диагноз қойылды? Плоскостопия врожденный. Я, бұны емдетіп жатырсыз бе? Емдетеміз, енді осы понедельник бастап, мен больницада жатамын, квотаны күтіп тұрмын. Жасқа дейін емделеді деп айтады врачтар. Я, бір жасқа дейін бұндай нәрселер емделу керек. Мен мысалы жаңа көшеде қол жайып отырмақ түгіл, мен өзім 7 жыл Алматының құрылысында жұмыс істедім. Құрылыс. Менің бірнеше мамандығым бар. Сварщик, каменщик, бетонщик, плотник, электрик. Сон барлығын Алматының 30-дан артық зәулім үйін салдым, 9 этаж, 5 қабат үйлер. Мына қазіргі белгілі үйлер оның барлығы, үлкен ана 3 пәтерден бастап. Солардың барлығын салған кезде көшеде ана бізді құрылыс істеп жатамыз ғой. Сонда көшеден елдер былай-былай өтіп жатады ғой. Басымызға каска киіп, жұмысшының киімін киіп. Сол кезде былай елдер көріп қояды екен деп ұялатынбыз. Ал енді қайырлып отырған адамдар қалай ұялмай отырады ол жерде? Мен таң қалып отырмын. Әсем, сіздің жолдасыңыздың туыстары біле ме? Өлтіріп алған ғой. Ең бастысы олар өліп қалған ғой. Маба абысыным біледі, конечно, көрді мені. А сіздің жолдасыңыз өзінің кішкентай сәбиінің көшеде тұрғанын біле ме, хабардар ма? Білмейді ол ештеңке. Неге хабарласып айтпадыңыз, баланы бірге емдетейік, бірге жан бағайық, бірге күн көрейік деп көндіріп көрмедіңіз ба? Ол не хочет, потому мен онымен бір жыл тұрған кезде, мен ол көңіл болмаса маған, балаға да көңіл болмаса маған откуда көңіл болады. Ол ондайды көп, ондай мен көп нетпегенді, әйел ретін вообще сыйламайды, баламды да өзімде сыйламайды. Ондай еркекпен қалай тұрамын деп. Өзі заңды некеде болдың ба жаным? Иә, некеде бумага бар, қазір көрсетем, бар документтерім бар. Жоқ, меніңше сенің қосылған жігітіңнің кішкене ар ұяты бар, намысы бар меніңше. Өйткені елдің бәрінің қалада өмір сүруге көңілі болғанмен жағдай келе бермейді. Қала деген қатал, асфальттанған қаладан асфальттың суық мінезі шығады, Әсемжан. Ал сенің жолдасыңның сәл ақылы бар деп сырттан өзімнің үміттенетінім, ол осы суық қаладан қатал қалаға оның дайындығы, ішкі дайындығы болмағандықтан ол саған жаңағы мен айтқандай елде тұрайық, кішкене жағдайымызды түзеп алайық, баламызды өсіріп алайық, әйтпесе өзімізде бір кішкене малжан жиып алайық деген ол жігітте сондай ой бар болған шығар. Ұрыстың басы сондай болды. Ал сен айналайын қалаға тартқан шығарсың, сол қаланың көшесінде жастайыңнан еркіндеу жүріп сол қаланың көшесі сені шақырған шығар. Менің ұғымымда солай. Шыныңызды айтыңызшы, ұрыстың басы содан басталды ма? Сіз қалаға тартыңыз. Солай ғой, кім ол ауылда қалайық деді ма? Ол солай мен көріп тұрмын. Жоқ, ол махаббат жоқ деп отыр. Бұл кісі махаббат жоқ деп отыр. Әлде кеш емес. Мына бала кішкене әлі мына аяқтанып нетпеген екен. Бұл баланы ширатып нетіп алғаннан кейін енді мына кісілер айтып отырған сен жұмысқа кір. Баланы бір жерге уақытша бір балабақшаларға бірдеңелерге өткіз. Мүмкіндігінше саған бір жерде жұмыс істеп жүрсең, жақсы идеялар түседі басыңа да. Сөйтіп барлық нәрседен, барлық қиыншылықтардан, барлық нелерден ақырын-ақырын өзі бір жаратушының өзі құтқара береді. Оның өзіңді байқамайсың. Мысалы, қазір қыс келе жатыр, Әсем, қақаған қыс. Баланы бірге көшеге алып шығасыз ба? Алдағанда жоспарыңыз бар? Мен жұмыс істеймін, просто баламын қалдыратын адамдар жоқ қой. Мәселен, аналар үйіне қалдырып, өзі жұмыс істеуге мүмкіндік бола ма? Қасында қыздармен сөйлесуге болады мысалы. Бір-бірінің балдарын қарап, жұмыс істеп жатқандар бар. Ондай фактілер бар? Бар, бар. Мүмкін сізге солай істеп көрдіңіз. Сіз қанша ай тұрдыңыз? Мен 5 күн тұрдым ол жақта. Неге? Ол жақта. Сол нан пісір деген ұнамады ма саған? Сен нан пісір, балам жылайды. Әркімнің бала жылайды. Бізде мүмкін мысалы бір жыл тұрады. Бір жылдың ішінде психолог жұмыс істейді. Қасындағы координаторлар осы кісілермен жұмыс істейді. Сол кезде уже бұлар деген кішкене өзгеріп шығады. 5 күннен кейін қашып кеткенсің, конечно. Осы кісілердің айтқанын тыңда, өйткені сен бір оқпен екі қойын атасың. Біріншіден баланың денсаулығын сақтайсың. Баланды қаратасың сен. Екіншіден мына моральдық жағынан өзіңді қорқайтын ешкім көзіне түспейді. Өмірге талпыныс жоқ, сол көшеге бейімделіп алған. Жұмыс іздеймін десе, қай жерге осы адам жұмыс тауып істейді деп ойлаймын. Ол жұмыс іздеп келген күнде де оны біз тек қана қала тіркеуінде емес, жаңағы басқа да жұмыстарға жібереміз. Ол қала тіркеуінде тұрғандар өзіміздің
бағдарлама бойынша кіретін жұмыстағылар. А басқаша жаңағы облыстық тіркеуде тұрған кісілер басқада жұмысқа жібере аламыз мысалға. Сол жұмыстар істейтін еді, бұл кісі өзі көшеге бейімделіп алған, анау да ұнамайды, мынау да ұнамайды, жұмыс та істегісі келмейді, баланы тастағысы келмейді, бұл кісі құшақтап көшеде отырса, тамақты біреу дайындаса болған. Сондай өмірге үйреніп алған кісі, қысқасы. Бір жылдың ішінде мысалға бізде тігіп үйренесің, тігін цехі бар бізде. Торт пісіріп үйренесің, пирог пісіріп үйренесің. Бәрін үйретеді бізде қазір. Қазір уже оқуға көмекте істеватыр уже. Біздің бағдарламада тоже сондай бар ғой, оқытатын. Университетке уже келіп жатыр, бесплатно. Тамақ пісіреді, жаңағыдай тігін де үйретіп жатыр, соның бәрін оқып, стипендия төлейді. Соның бәрін оқып істесе, үйретеді, арғай жұмысқа қалады. Неге істемеске? Шаш қидырғыш парикмахерский дейді ғой. Шаш тарас, онда неге үйренбеске? Біреудің шашын 500 теңгеге қиып бермей ма, көшеден біреудің 5 теңге сұрағанша? Еңбекпен жету керек дейді. Әсем, келісесіз ба? Сарапшылар сізді жалқауланбау керек, жалқаусыз деп кінәлеп жатыр. Қалай ойлайсыз? Мен жыл просто істесем істегім келіп, просто баланы қарайтын адам жоқ қой, мен істесем істеймін да жұмыс. Балалар үйін жаңағы аналар үйіне баланы қалдырып, өзіңіз қосымша жұмыс істесеңіз болады дейді. Мүмкін барарсыз, ойланып көрерсіз, алда қақаған қыз келе жатыр, балаға күтім керек, баланың өзі денсаулығына кінәрат бар. Жоқ, мен таң қалам. Егер мен түсінер едім, сіздің жеке бір баспанаңыз болса, сосын бала-бала деп, сіз осы уақытқа дейін, қазір неше ай болды деді? 8 ай деді? 9 ай болады, 9 ай. 9 ай дейсіз, әлі күнге дейін сіз баланы емдеткен жоқсыз, қаратқан жоқсыз. Почему емдеттім? Көкіме көшеде шаң, сіз нәресте балаға көшеде шаң жұтқызып отырсыз. Сосын ана кетіп бара жатқан адамдардың неше түрлі көзқарасы сізге жеркене қарағаны, қазақтың атын осындайлар бүлдіреді деп сізге бүйтіп наз не дейді? Жаман көзімен қарағанның бәрі, сол жаман энергияның бәрі періштеге балаға жұғып тіпті ауру қылмай ма? Қалаға шақырамыз, бармайсыз, ауылға шақырамыз, бармайсыз, иә? Сіз көшеде қаласыз, және білмейсіз көшеде қалғаныңызды. Осы әдет болғанда да көшеде өлгеніңізді білмей қаласыз. Не күтіп тұр ар жағыңыз? Жарайды, біз енді қабарға тек қана моральдық таяқ жеу үшін ғана келген жоқ, онсыз да моральдық таяқты жеп жүр көшенің бойында. Сондықтан да болашақта осы нәтижелерден бір нәтиже шығарса деймін, осы апайларың айтқаннан. Мүмкін ойланып көрерсіз, Әсем. Жұмыс істейсіз ба? Мына апайлар сізді құшақ жая қарсы алған отыр. Әлде қосалқы ақшаның өзіңде бір басқа жағдай жасайтын мүмкіндік бар ма? Мүмкін қосалқы мүмкіндік болуы мүмкін. Менде мынандай жағдай бар. Мысалы Түркияда мына информация неде бар ақпаратта. Түркияда бір пакет шал деген шал атаныпты, 75-тегі шал. Пакет көшеден қайыр жинап, барлығын жинап жүреді дейді, үсті басынан кей пакеттен киім тігіп киіп алған. Әлгіні аяп елдің бәрі ақшаны бере береді дейді. Әлгі қайтыс болған кезде әлгінің барып түгіл несін зерттесе, бүкіл өзінің жеке ісін зерттесе. Немене әлгінің несінен банктен біздің теңгемен 90 миллиондай ақша шығыпты. 90 миллион теңге. Сондай ақша шыққан екен. Мүмкін сондай қорың бар ма деп те ойлаймыз. Болашақта енді қарындасым, қатты сөйлемей қояйық, бірақ енді осыдан бір нәтиже шығарсаң деген ойымыз бар. Әсем айналайын, дос жылатып айтады дейді. Ешқандай дос жылатып айтады дейді. Біреулер аузын ауыртып, анау өзін аса бір жақсы көретін, аса бір жақсы өмір сүретіндер саған қарап сөз сөйлемейді, сөзін шығынғымайды. Осы отырғанда біздің жүйкеміз ауырып отыр, жүрегіміз ауырып отыр. Ол бізге қайтсе де қалады. Осы ауру біздің ішімізде бір әжім болып, бір кәдікпіндей жүректің бір жарақаты болып бізге қалады. Өйткені біз әртіс емеспіз, робот емеспіз. Біз кәдікпіндей қанымыз басымызға шығып, жанымыз ауырып айтып отырмыз. Оның сыртында жалғыз саған емес, сені көріп қазақтар осындай дейтіндігін мен көз алдыма елестетіп отырмын. Менің қайғым сол болып отыр қазірше. Жалғыз сен емес. Иә. Сіз сияқты елімізде мыңдаған ана бар. Бірақ олардың барлығы қол жайып отырған жоқ. Неге еңбек етпейсің деп отыр бұл кісілер? Қандай қорытынды шығардыңыз, айтыңызшы? Мен еңбек істегім келеді, просто баланы қарайтын адам жоқ. Мен наоборот, пол жуған болса да, горничный болса да істесем істеймін ғой. Мына баланы қарайтын адам жоқ. Мен оны бірге аналар үйінде мүмкіндік бар деп тағы айтып отырмыз сізге. Қай жақта ол көмені? Памперсінде бесплатно жерде. Например, баланың, мен жасым 37 ғой, 37-де әйел адамдарды алмайды екен. 37 жаста алмай ма сіздерде? Так, бізде 6 айлық жүктілікпен 34 жасқа дейін. Ол мен жасым 37-де. Ол былтыр болып тұрған, 15-ші жылы барған болып тұрған. 2015-те болды. Мүмкін бір кешірмен қарап, қайттан қабылдауға бола ма? Басқа бір аналар үй бар ғой енді Алматыда, көп қой енді. Алматыда 4 үй бар. Алматыда 4 үй бар. Мүмкін соның біреуіне орналасарсыз. Мүмкін тұтата баламен тұрғым келеді аналар үйінде. Мүмкіндігінше көмектесек деген ниетіміз болды, бірақ өзіңіз қаламайтын сияқтысыз. Бұл жағдайда біз шарасызбыз.
Құрметті көрермендер, бізде әсемен тағдырлас тағы бір кейіпкеріміз бар. Жасы егде тартқан сыйлы әже атанып, немерелеріне бесік жырын айтып отыруы тиіс қарттың көше кезіп, қайыр тілеп жүруіне не себеп? Оны қазір апамыздың өзінен сұрайтын боламыз. Ортаға шақырмас бұрын алдымен сюжет көрейік. Бұрыннан да Чалкыдауым да тұрдық, содан да тұрдық. Ел ақша жинап жүр екен, соң мен деген тиын жинай бастадым. Оны апа, балама бөлім қайтып айнады келіп. Сонымен баламана өш жерге квартираға түсті, квартираға деп отырдық. Қызым сол үйленген өзі үйінде жұмыс істейді, бала шағасын бағады қарады. Ұлым сол ана сантехникпін деп ана жұмыс, мына жұмыста істеп жүрген. Қазір енді үйде сол паровой соламда үйдің сыртын майлап, паровой соғып сөйтіп жүр. Біледі ғой енді, білсе де мен өзім ана бала орысқаннан кейін кетіп қаламын. Мен ашуланып, ызаланып, кейде ұрып жіберіп, сол ұрған таяғын жегенше деп осы қалаға келемін дағы. Осы үйге кеп, осы үйді бұрын мына Чонжының бір такси әйелі жүр екен, осы жерде квартира бар ма деп мына кісіні тауып берді. Енді тиын болса да береді. Ет болса да сол тамақ біздің әкеп беріп, соны бала шағама апарып беріп, балаларым аш қалмасын деп. Жатқанда жатып ұйықтаймын, ертең ерте ана кісі шай қайнатып берсе, ой апа кешке келемін деп мешіт жаққа барып жүріп жүріп қайтып келемін. Ана жерден ана зелен үйден барып мына саяхаттан келіп шай ішемін сол. Қазір екінші кейіпкерімізді ортаға шақырайық. Апа. Апа, жоғары шығыңыз. Отырыңыз. Әңгімеңізді айтып отырыңызшы, қайдан келдіңіз, неге мұндай күйге түстіңіз? Сол Чалкыда, бұрын Чалкыда деген жерде тұрдық. Содан балам мана 31 деген есіктіге кетіп бара жатқан жерде үй сатты. Содан мен осы қала жақта жүрдім, кейін біткеннен кейін алып барды. Чалкыда де үйіңіз бар ма? Жоқ, Алматыға көшіп келдіңіз ба? Неге ауылда тұра бермедіңіз? Сол ауылда тұрған ана балалар көмектесіп 31 деген жерде үй сап беріп балалар, жолдас балалар. Сол біткеннен кейін апарған мен. Сол жерде тұрайын деп едім. Балам ар тиісет, бер тиісет, соған қараға кесіп қалам. Туған ұлыңыз ба? Иә, туған ұлым ғой. Неге тиісет, не деп тиіседі? Білмеймін. Ішпейді өзі сол. Мені ана неғы жек көре ма білмеймін әйтеуір. Астафиралла. Сізге естуімізше, сізге балаңыз тіпті қол жұмсайтын көрінеді, рас па? Иә, сол. Соның енді кейде қол жұмсайды сол. Соның көйін сол таяғын жегенше деп кетіп қаламын. Сонда бұл жерде тұрағыңыз бар ма па, Алматыда? Енді мына бір саяхат жақта бір Чонжының такси жүретін жерде бір апа бар, соны үйінде квартирада тұрам. Құдірет, құдірет. Балаңыз нешеу? Шелекте, шелек. Қызыңыз шелекте тұрады, оның бала шағасы бар? Бала шағасы бар. Ұлдан қайран жоқ, мүмкін қызыңыздың қолына бармадыңыз ба? Қыздың қолына барайын десем, ол өзінің бала шағасын әрігін бағып жүр. Соның көйін ана бала екеміз бір тұрмын. Апа, жасыңыз нешеде? 50-ден астым. Тауба, тауба. Сіз бұрын жұмыс істедіңіз ба? Бұрын енді баяғыда сол Чалкыда істеген. Тауба, тауба, тауба. Шалыңыз бар ма, апа? Шалым болғанда сол ажырасып кетті ғана бала кішкентай кезінде апарттаса сонымен оларды кішкентай кезінде оқытып әйтеуір интернатқа оқытып ер жетіп қыз үйленіп кетті. Кейін бала екеуміз қалып осы қалаға келіп жұмыс істейін деді бала. Соның қасында сол квартирада жүрдім. Балаңыз сізге кет үйде тұрма дей ма? Ол үйленген ба, бала шағасы бар ма? Үйленбеген, сол бала шағасы жоқ. Балаңыз қанша жаста? Өзі ызаланып 23-тен 30-ға кетіп қалды ғой. Тепсе темір үзетін жастағы жігіт анасын неге сонша ұрады, неге көшеге қаңғыртып жіберді деп біз де балаңызды іздедік, апа. Бірақ таба алмадық, бірақ қайтсек те табамыз. Алдағы хабарлардың бірінде бұл тақырыпты жалғастыратын боламыз. Ал енді алдағы сіздің жоспарыңыз бар ма, апа? Сіздің туған туысқандарыңыз бар ма? Ауылға барғыңыз келмей ма қайтып? Ауылға барайын десем, мен ол үйді бұзып әкелемін деп жүріп бала. Балаңыздан қайран жоқ, туған туыстарыңыз шеп. Бірге туған бауырларыңыз бар ма? Ол бірге туған бауырларым қайтыс болып кетті өзім.
сонымен сол осы қала жақта жүрмін. Сіздің де байқаймын қала сізді тартатын сияқты апай, иә? Иә, сол қалаға келіп әйтеуір елден 5-10 теңге болса да жинаймын да квартираға төлеп жатамын сол. Масқара. Қымбат апай, сөзіңіздің жаны бар. Жаңа сіз айттыңыз, иә, балаңызды жамандыққа қимайсыз деп. Рас. Мәселен, кеше ғана азық-түліктерді, еттерді балаңызға апарып берді деп естідік. Иә. Неге өйттіңіз, апа? Сол енді ана не еті жоқ болғаннан кейін апарып бердім, өзі паровой жасап жатқаннан кейін мен аш қалмасын деп. Жоқ, өзі құрғанда сізге мынау жаңағы ішкі жұмыстардың, үйдің ішкі жұмыстарын, жылытудың жаңағы бүкіл тетігін бітіргеннен кейін сізді алам деген сияқты бір үмітті жылы сөз бар ма, әлде қалай апа? Ештеңке деген жоқ, енді кейін келем ғой, үйің біткенде деп кетіп қалдым. Қайда жүрсің ау, қалайсың ау деп былай көзіңізге қарамай ма, жанарыңызға, бетіңізге қарай ма? Енді қарағанда өзі сол үйді ана паровой сап жаны қиналып сөйтіп жүр екен, сонымен кетіп қалды. Сор қайнаған ана, көрдің ба, әлі қимай отыр. Сізді де ауылға шақырамын, барасыз ба? Қайсы ауыл? Тура жаңағындай жағдай жасалады. Жаңағындай ақ май, балқаймақ, сүт қатқан шай, қысы жазы сиырдың соғымы, жылқының соғымы, тамақ деген жетеді, жағдай деген жетеді. Өзіңіз сияқты апаның қасында әңгімелесіп отырып, бірдеңені бірге әйелше бірдеңені істеп қойып, сөйтіп көңірсіп, еңбекақыңызды, книжкаңызды ашып қойып, соған салып қойып, сөйтуге қалайсыз? Білмеймін ғой. Келісесіз ба? Өте жақсы ұсыныс апа. Жылы үй, сізден тұрғаныңызға ақша алмайды, тамақ ішкеніңізге ақша алмайды. Қандай, ауа қандай, тұрмыс өте жақсы. Дастархан тоқ апа. Қай жер деп апаның білгісі келіп отыр, Қымбат апай? А? Қай жер деп отыр? Арқаның, менің ауылым. Ой, оған барсам балам іздеп қалады ғой. Ой, апа, мына Алматыда неше күн қайыртілеп жүрген кезде іздемеген балаңыз, ол кезде мен іздейді деп ойламаймын апа. Ол баладан қайырым, мейірім кеткен бала. Сіз қайта рахаттанып бізде қыста қымызды жабылған қыстай қымыз ішіп шығасыз. Бетіңіз ақ борықтай боп тұрып, қаныңыз жүгіріп, кәдікпіндей келесі жылы адам танымайтындай боп келесіз, есеп шотқа салынған ақшаңызбен. Шын айтам, қамқорлығым да қамқорлығым болсын. Қара-құра боп отырасыздар, әңгімелесіп. Тамаш емес пе? Өзіңіздей ана барғасыңызда. Білмеймін, білмеймін. Апа, Алматыда қарттар үйі деген бар. Барғыңыз келмей ма? Жоқ. Қарттар үйіне барғыңыз келмейді. Егер құжаттарыңыздың барлығын дұрыстап, біз өз тарапымыздан көмектесек баратын ба едіңіз? Бірінші нұсқаға келіспедіңіз. Білмеймін, барам ба? Оған нем жоқ қой, документім мана. А документіңіз қайда, құжаттарыңыз? Балада, балада. А балаңыз бермей ма оны? Береді ғой енді оған. Сізге мына жасыңызда, құдірет ау, сіздің енді қанша жасайтыныңызды білмейсіз ғой. Мынау біздің мына ылғалды сіз келе жатыр ғой. Ылғал келе жатыр ғой. Ана қазір енді өзі сау адамның ауыратын уақыты осы жаста. Сіз бізбен, біздің жасымыз онша бір әдемі жас емес. Анау аяғыңыз сырқырамай ма, буыныңыз сырқырамай ма, ертең сізде отырып беліңіз ауырмай ма, а апай? Қысты қалай өткізем деп ойлайсыз? Неге сіз сонда тіленші қолыңызды жайып отырып тапқан ақшаны қайтесіз сонда? Жарайды, пәтерге бердіңіз, иә? Сосын тамақ іштіңіз, болды ма? Сонан кейін, тәте, мен сізді 10 шақты жылдан бері танып отырмын. Сіз Райымбек бабаның басында мешіттің маңайында жүресіз. Мен сізге талай рет қайыр садақа салдым қалтамда ақша. Мен өйткені 30 жылдай болды, жұма сайын қалтамдағы бар ақшамның белгілі бөлігін бала шағаның аузынан жүріп, отырған 30-40 адамға таратып шығамын жұма сайын. Апа, мынау ауру батпандап кіретте мысқалдап шығады дейді. Ауру деген сөз анау келген дертті ауру емес, мынау әдет, әдет. Мынау сізге, сіз қазір мынау жаман әдет жұққыш келеді апа. Сіз бар ғой, кішкене әдет қып алғансыз. Мынау отыра берейін қасымда, тағы да біреулері отыр ғой, ақша түсіп атыр ғой деген сияқты. Ойпырай апай, сізге де айтатынымыз,
соның сыртында тәуелсіздігімізге 25 жыл болды. Нау жеріміз үлкен, халқымыз, ұлтымыз аз деп армандап жүргендегі сіз бір анасыз ғой қазақтың. Ал сізді көріп өткен қыз, сізді көріп өткен ұл, анамыз мынандай болса деп, қалай еңсесін көтереді. Сіздің балаңыз ез екен деп, сіздің балаңыз намыссыз екен деп, бүкіл елдің намысы сол үшін оның да бас төмен түсіп кетеді ғой апа. Біз осылай-осылай халықты, ұлтты, мына отанның беделін осылай түсіреміз ғой апа, не болды? Сіз көнсеңізші біреуіне. Не дейсіз апа? Бәріміз жауап күтіп отырмыз, көрермендердің де білгісі келетін осы нәрсе. Келісесіз ба? Жоқ, ана балам үйін бітсе барам ғой балам. Ол жақта үйін бітіріп ап сізге күн көрсетпей тағы қуып жіберсе қайтесіз? Осылай көше кезіп жүресіз ба? Жоқ, бұл кісілер ауру болмаған. Мен сізге айтайын, жазылмайтын ауру болмаған. Көшенің адамы дейді ғой, көшенің адамы болып кеткен бұл кісі. Менің білгім келіп отырғаны, мен бағана сұрақ қойдым, бірақ сіз бәрібір айналдыра кеп бәрібір жауап қатпадыңыз, иә? Ауылда немен айналыстыңыз? Қалай шаң бақтыңыз? Ауылда сол жұмыс істедіңіз бе? Кішкене пенсиям болды. Пенсиясыз 50 жаста әлі зейнетке шыққан жоқпын дедіңіз ба? Қалай пенсияңыз болады апа? Больницада жаттым да содан шықтым. Инвалидсіз ба? Денсаулығыңызға байланысты зейнетақы аласыз ба? Жәрдемақы ба? Денсаулығыңызда қандай кінәрат бар апа? Сол ана кішкене денсаулығы үшінші группаға шығарылған пенсия. Жоқ, ол өтірік шығарылған құжат па? Жоқ, әлде бізде шығара береді ғой, бізде айналайындар. Жоқ, бір жеріңіз ауыра ма? Қандай ауру апа, үшінші топ, қай жеріңіз ауырады? Өтірік қағазап берген шығар? Ешқандай жерім ауырмайды, өзім сол больницада жаттым да. Өтірік қағазап берген ғой? Больницада жатып. Өтірік қағазап берген. Жолы ғана болмай жүрген адам, бір өзінің жолын таппай жүрген. Пенсия шығып, сол пенсиясын бала салып, өзінің қиыр жаратын жаратып, анасы керек емес болды. Осындай қаған ғой, тілеуші болды. 57 болғаннан кейін енді былтыр шықты ғой, ә? Пенсияңыз бар ғой. Пенсияңыз қазір бар ғой, ол қайда? Сол бала жұмсап жүр ана үйге. Ей жаным ай. Пенсияңыз бар болса, енді сіздің пенсияңыз бар болса, сіз енді көшеде жүрмеуіңіз амалын ойлаңыз енді. Бүгін енді әйел адамға қатты сөз айта алмаймын шынын айтқанда. Өтірік алған, өтірік берген. Бірақ дегенмен де мен кез келген көшеде жүрген адам ұлтына қарамай, нәсіліне қарамай, тегіне қарамай, несіне қарамай бақытты болуын тілеймін де жүремін. Қандай қыз болсын, әдемі қыз болсын, түрі жаман, аяғы ақсақ, көз соқыр қыз болсын, соның барлығы мен кез келген нәрсеге жүрегіміз ауырады. Біз енді нәзік жанды адамдарымыз ақын болғаннан кейін сіздер үлкен сынақты көтеріп жатырсыздар. Сол ауыспалы тіршілікте қазір әйел затына тән бүкіл ұстамдылық, тұрақтылық, әлгі бойындағы басқа да нәзіктік қасиеттер, сіздерге үлкен жауапкершілік, еркек жүктелмеген жауапкершілік сіздердің мойындарыңызда. Соның барлығын абыроймен атқаратын болсаңыздар, көшеде жүріп абыройларыңызды көрсетпей, барынша қиыншылыққа түссеңіздер, сіздер екі дүниенің сауабын аласыздар. Осыдан қайтпаңыздар. Апа ойланыңыз, дереу ойланыңыз, өкпелеңіз балаңызға. Сіздің қадіріңізді білсін, сағынсын, іздесін жан ұшырып, тауып әкелсін, сосын бүкіл күнәсін мойындап алақанға салсын. Сағынтып, іздетіп, таптырып алатын болып алысқа кетіп қалыңыз. Сізге айтатыным осы. Балаңызбен тіл табысыңыз. Көрермендер залынан сұрақ қоям дейтін қыздар бар екен. Қыздар, мархабат. Бағдарламадан түйіп үлкен ой, үлкен қорытынды шығарып отырмыз. Мен Әсем апайыма келіп айтқым келіп отыр. Әсем апай, мұнда қараңызшы. Мұндағы жаныңызда отырған апаны сіз өзіңіздің 10-15 жылдан кейін дәл осы бағытпен кете беретін болсаңыз, 10-15 жылдан кейін дәл апаның күйінде сіз отырасыз. Ойланыңыз. Себебі тіленшінмен қайыршы болып далада отырып, ертең балаңыз көз көріп кішкене өсе бастағанда қатарластарымен өзінің тағдырын көріп, тағдырына өзіне емес сіздігін әлейтін болады. Сол жеккөрініштілік жағдай сізді дәл осы отырған үлкен әжеміздің дәл осы оқиғаға сізді алып келеді. Сол үшін ойланыңыз, осы бастан бүкіл осында отырған аға-апаларымыздың ақылын тыңдап, қорытынды шығарып, арзан жай ғана оңай жолмен табыс ешқашан оңай жолмен, бақыт ешқашан оңай жолмен ештеңе келмейді. Сондықтан да ойланыңыз, әйтпесе сіз де ертең дәл осы апаның күйін кешіп, 10-15 жылдан кейін сіз де осылай әлі де тіленші боп, қайыршы боп, көше жағалап, мешіт жағалап отыратын боласыз. Ойланыңыз дегім келеді. Әсем апайымызға сұрақ қойғым келеді. Сіз бүгін апайымыздың да берген нұсқасын қабыл алмадыңыз. Ауылға да барғыңыз келмейді, қалаға да барғыңыз келмейді. Сізге қоятын сұрағым, сіздің өзіңіздің арманыңыз қандай? Болашақта не болғыңыз келеді, кім болғыңыз келеді? Жақсы, айналайын. Аха, өзіңнің бір ішкі арманыңды айтшы, тілегің. Конечно, үйім болғым келеді. Главное, мен үйім болса, балам оқып, нетіп, өзім өмірім жақсы болсын деп
тілеймін. Қайыршылықпен, тіленшілікпен сіз ешқандай да мақсатқа, арманға жете алмайсыз. Осыны сіз осы бастан санаңызға құйып, ешқашан да сабақ алу, өмірден сабақ алу ешқашан кеш емес. Ол жас таңдамайды. Міне, кішкентай сіңілдеріңізде апаларда барлығы ақылын айтып жатыр. Мынау хабарымызды қорытындылайтын уақыт болды, әсем. Қандай шешім шығардыңыз? Бәріміз естігіміз келеді. Мен жұмыс істегім келеді. Үйім болса екен деп тұрмын. Сондай арманға жеткім келеді. Оған ол үй қалай болады? Мен енді жұмысқа шығамын, любой жұмыс істеймін. Хой пол жуатын жұмыс болса, хой горничный жұмыс болса да істеймін. Осы қалайтын балаға қарайтын адам жоқ. Соған қайда баламды тастаймын, соны ойлаймын жаным. Енді бұл кісілерге айтарымыз, әркім өз армансыз адам болмайды дейді. Оны армандап алдына қоятын болса, бұл кісілер бәрі орындар еді. Сол біздің айтқанымыз, неужели бұл кісілер өздерінің ойларында жоқ деп ойлаймын. Бұл кісілердің өз ойларында да бар, мақсаттарында бар. Бірақ ана көз жүлкеге мінген жалқаулықты кішкене алып тастаса, даярға маяр болмай. Сондай болса, бұл кісілерде бәрі үміт жұмыста болар еді. Тек қана адамдағы ниет болу керек, көңіл болу керек. Рахмет, Гүлнәр ханым. Менің айтасым, мен де осы кісілерге намыс үшін тырысын деймін. Мына баланы ойла, әсем. Бізге келіп, біздің есігіміз әрқашан ашық. Екеуіңіз де мешіт жақтан маған таныс адамсыңдарсыздар. Екеуіңізді көргім, екеуіңізге де бәріміздің сөзімізден қорытынды шығарып, өздеріңізді қимылдаңыздар. Екіншіден мүмкіндік болса, сіздер де көмектесіңіздер. Сұлтан Махмұт Торайғыров, жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен. Біреу қылды дегенді шығарамын сөзімнен деген. Бәрі екеуіңіздің өзіңізге ғана байланысты. Қолдарыңыз аман, 12 мүшелеріңіз сау, бастарыңыз да жаман емес. Сондықтан сіздерге ел бір күндік өмірге зар боп жатыр. Біреу ауру, сауықсам деп армандап жатыр. Біреу аяғымнан жүріп кетсем деп армандап жатыр. Иә, ал сіздерде соның бәрі тұр. Сол мүмкіндікті пайдаланып, ойланатын күн әбден туды. Алдымызда қыс тұр. Аямайды қыс. Мен ана мүгедектерге ғана қайыр салу керек дейді ғой. Сол кезде мен сол бір адамдардың пікіріне қарсы шықтым. Оның мүгедек емес екендігін қайдан білдің деп. Денесі бүп-бүтін болғанмен оның жүрегінде операция жасап шыққан шығар. Тағы бірдеңе, мен сондай адамдар екен деп ойлап қалам неткен кезде. Сондықтан да сіздердің ең басты байлықтарыңыз, денсаулықтарыңыз. Осы денсаулықтан айырылмаңыздар. Соны айырылмау керек, соны күту керек. Құрметті көрермендер, бүгінгі хабарымыздың мақсаты біреуді табалау емес. Былдырлаған періште сәбиін құшақтаған анамен немере бағып бесік жырын әндетуі тиіс қарттың қол жайып отырғанын көріп, шыдай алмадық, мәселе етіп көтергіміз келді. Кейіпкерлерімізге айтарыңыз болса, көмектесемін десеңіз, редакцияңызға хабарласыңыз. Қазақ қайыр сұрамасын. Сау болыңыздар.